Келесі бізде Мерс Лупарик 2001 жылғы, 3 миллион 200 дейді. 701 464 23 38, 3-те 2 объем. Автомат екен. Мінекей. Келесі Мерседес бізде бұл 190 93 жылғы, объемы 2 екен, 1 миллион 250 мың дейді. 707 883 33 11, механика екен. Бұл бізде Мерседес 190. Телефон номерін ғана қалдырыпты ол: 705 699 99 56. Келесі Лупарик бізде 2000 жылғы, 3-те 2 объем, 250 мың пробег дейді, 6 миллион 700, 707 711 10 00. Так, бізде автомат екен. Мінекей. Кезекті бір Мерседес 2004 жылғы, 3-те 2 объем, 6 миллион деп тұр бағасы. 705 844 52 21, 3-те 2 объем. Бұл бізде қай кузов? Аха, комментарийге жаза кетіңіздер. Келесі бізде Мерседес 140 Кабан, 94 жылы, 3-те 2 объем, 3 миллион 700 екен. Телефон номері мынадай. Автомат. Келесі Лупарик бізде 96 жылғы, 2 миллион 600 деп тұр, 2-де 8 объем, автомат екен, бензин и газ жоқ. Гор, анау мынау бәрі бар екен. Келесі Лупарик бізде, өзін көрейік қане, 2000 жылы екен, 2-де 8 объем, 5 миллион 300 деп тұр бағасы. Келесі Мерседес 2000 2006 ма, 2005 жылы, 3-те 5, 6 миллион деп тұр бағасы. 778 252 48 99, міне. Келесі Мерседес 90 жылғы екен, объем 2-де 3, 775 023 27 24 дейді. Ценасын жазбапты. Келесі Лупарик 97 жылғы, 3-те 2 объем, 3 миллион 800 дейді бағасы. 775 067 49 65, автомат, газ жоқ, бензин тек қана. Объемы 3-те 2. Келесі Лупарик бізде 99 жылғы, 2-де 4 объем екен. 2-де 4 бола ма? Договорная деп қойды бағасы. И автомат коробка. 702 721 51 91. Келесі Лупарик бізде 98 жылғы, 2-де 8, 3 миллион 500 деп тұр. 707 550 00 11, автомат екен. Мінекей. Мінекей. Келесі Лупарик 97 жылғы, договорная это, 707 171 65 50. Келесі Мерседес бізде 2006 жылғы, 5-те 5 объем, 7 миллион 500 дейді. Мәссаған, 778 490 56 56. Ема, 5-те 5 объем. 5-те 5 объем деп тұр енді. Масқара. Келесі Мерседес бізде 95 жылғы, 2-де 8, 4 миллион деп тұр бағасы, автомат. Кожа салон екен. Келесі Лупарик 2001 жылғы 5 миллион 300 дей ма? 3 миллион 300. Автомат екен. 3 миллион ба? 5 миллион ба өзі? Немене бөлек? Келесі Мерседес 90 жылғы 2.3. Пробег белгілі. 1 миллион 950 дейді. Телефон номері міне. Келесі Лупарик 97 жылы 2.8 4 миллион 200 дейді. Автомат, бензин 771 682 56 65. Мінекей. Келесі Мерседес 93 жылғы 1 миллион 500 деп тұр. 2.2 плита мотор. 777 605 64 54. Келесі Мерседес бізде 95 жылғы 2.8 747 780 80 81 2 миллион 200. Келесі Volkswagen 2012 жылғы 2 екен объемы 6 миллион 800 деп тұр. Пробег 237 мың, автомат екен. 701 725 23 21. Объемы 2. Volkswagen Tiguan. Объемы 2 екен. Келесі Toyota Avalon ба бұл? 2003 жылғы 1.8 3 миллион 800 деп тұр бағасы. Келесі Camry бізде 2016 жылғы екен. 3 объемы. Ой, объем 2.5, 12 миллион 500 дейді. 705 689 36 49. Мінекей. Өте әдемі болып тұр. Келесі универсал. 93 жылы 1.8 миллион 800 деп тұр бағасы. 744 93 62. Универсалдың артқы көрінісі.